Қарағандыда Астана өңірлік қолбасшылығының кубогы үшін самбодан жарыс өтті. Белдесуге 7 мен 12 жас аралығындағы 100-ге жуық жасөспірім қатысты. Олардың барлығы да әскери қызметкерлердің балалары. Жас палуандардың жақсы дайындықпен келгені көрініп тұр. Түрлі әдіске салып, тартысты белдесу көрсетті. Чемпионатты ең жас қатысушысы Мариям Хамзенова 25 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде алдына жан салмады. Оның әкесі әскери бөлімде жаттықтырушы. Баласын жақсылап баптағаны байқалады. Жалпы бұл жарысты өткізудегі басты мақсат жасөспірімдерді салауатты өмірге баулу, дейді ұйымдастырушылар. Бұл сайыстың мақсаттарды ертеңгі болашақ отан қорғаушы, отан сүйгіш өз жеріне, еліне қызмет етемін деген палуандарды және қыз балаларымызды өсіріп, әрі қарай дамыту үшін жасалған іс-шара бұл.